армысыздар орталық коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңында қаңтар оқиғасы тергеу барысы туралы брифингті бастаймыз алдымен сөзді қазақстан республикасы бас прокуратурасы арнайы прокурорлар қызметі бастығының орынбасары Сабитов нұрлыбек мұқашұлына беріледі құрметті азаматтар бас прокуратура қаңтар оқиғаларына байланысты қылмыстық істерді тергеу барысы туралы хабарлауды жалғастыруда жалпы осы оқиғалар нәтижелерінде елімізде бес мыңнан астам сотқа дейінгі тергеп тексерулер тіркелді қиратулар мемлекеттік объектілерді өртеу мүліктерді жою және терроризм актілері алматы шымкент қалаларында ақтөбе атырау алматы жамбыл Қызлорда және шығыс қазақстан облыстарында жасалғаны белгілі сол қайғылы күндері қылмыскерлер әскерилерге шабуыл жасап жолдың жүру бөлігін жауып автокөліктерді өртеп азаматтарды тәртіпсіздіктерге қатысуға көндірген және тонаулар жасаған қоғамдық қауіпсіздік пен құқықтық тәртіпті қамтамасыз етуді бұғаттау үшін олар полиция органдарының ғимараттарына шабуылдар жасады жаппай тәртіпсіздіктерге ұйымдасқан қылмыстық топтар деструктивті діни ағымдардың мүшелері және бұрын сотты болған адамдардың қатысқаны арнайы прокурорлармен анықталды бүгінгі күні барлық қылмыстық істер бойынша 286 күдікті қамауда олардың қиратуларға ғимараттарды өртеуге қаруларды жымқыруға мемлекеттік объектілерге және құқық қорғау органдары қызметкерлеріне қарулы шабуыл жасауға белсенді түрде қатысқаны анықталды әрбір қамауға алынған адам бойынша олардың қылмыстарға қатыстылығы туралы жеткілікті мәліметтер бар олардың барлығына қорғалу құқығы санитарлық нормалар тамақтану дәрі дәрмектер және ұстаудың тиісті жағдайлары қамтамасыз етілуде егер адамдар анықталса қажетті тергеу әрекеттері жүргізілгеннен кейін немесе процестік келісім жасалғаннан кейін істер бірден сотқа жолдануда қаңтардағы оқиғалар бойынша сотқа барлығы төрт жүз қылмыстық іс жолданды олар бойынша жеті адам сотталды мемлекеттік басшысының ауырлататын мән жайлар болмаған кезде жазаны жеңілдету жөніндегі тапсырмасын орындау мақсатында прокурорлар соттарды бас бостандығынан айыруға байланысты емес жазаларды тағайындауға бағыттауда мысалы тараз қаласы сотының үкімімен жамбыл облысы полиция департаментінен ұрланған макаров сечкин жүйесінің жауынгерлік тапаншаларын және оқ дәрілерді сақтап тасымалдағаны үшін жергілікті тұрғын сотталды аталған азамат өз кінәсін мойындап жасаған ісіне өкініп сотқа дейінгі тергеу кезінде тергеу органдарына көмек көрсетті осы жағдайларды ескере отырып оған екі жыл шектеу түріндегі жаза тағайындалды қаруды ұрлаумен және сақтаумен байланысты ауыр қылмыс жасаған залалды өтемеген және өтелмеген соттылғы бар 92 екі соттал, ә, сотталушы бас бостандығынан айырудың нақты мерзімін алды қалған қылмыстық істер бойынша терге органы даусыз дәлелдерді жинау және барлық қатысы бар адамдарды қылмыстық жауаптылыққа тарту бойынша жан жақты жұмыс жүргізуде жұмыстың негізгі көлемі жаппай тәртіпсіздіктер мен терроризм актілері бойынша жүргізілуде мыңнан астам адам істер бойынша күдікті ретінде танылды әрқайсысымен жауап алу беттестіру айғақтарды орнында тексеру мен нақтылау сияқты және басқа да кешенді тергеу әрекеттері жүргізілуде тек арнайы прокурорлардың істері бойынша қырық мыңнан астам тергеу әрекеттері жүргізілді сараптамалық ұйымдардың өндірісінде төрт мыңнан астам зерттеулер бар міндетті тергеу әрекеттері қылмыстарға қылмыстарға әр қатысушының рөлін анықтау оның әрекеттерін объективті бағалау және занды процестік шешім қабылдау үшін жасалады қылмыстық қудалау органдары толық объективті және жан жақты тергеу жүргізу үшін барлық күштер мен құралдарды жұмылдыруда құрметті азаматтар бізбен тергеу әрекеттерін жүргізу барысында азаматтардың құқықтарының сақталуы және заңдылық қамтамасыз етілуде жаңа мән жайлар анықталғанына қарай олар жұртшылықтың назарына жеткізілетін болады ресми дерек Уважаемые граждане! Генеральная прокуратура продолжает информировать о ходе расследования уголовных дел, связанных с январскими событиями. В целом по стране в результате указанных событий зарегистрировано более 5000 досудебных расследований. Как известно, погромы, поджоги, государственных объектов, уничтожение имущества и акты терроризма совершены в городах Алматы, Шамкент, Вактюбинской, Атрауской, Алматинской, Жамбылской, Казлардинской и Восточно-Казахстанской областях. В те трагические дни преступники организованно нападали на военнослужащих, перекрывали проезжие части дорог, поджигали транспортные средства, склоняли граждан к участию в беспорядках, совершали мародерство. Для блокировки обеспечения общественной безопасности и правопорядка ими совершены нападения на здания органов полиции. Специальными прокурорами установлено, что в беспорядках участвовали организованные преступные группы, члены деструктивных религиозных течений и ранее судимые лица. На сегодня по всем уголовным делам под стражей содержится 286 подозреваемых. Достоверно установлено, что они принимали активное участие в погромах, поджогах зданий, хищении огнестрельного оружия, вооруженных нападениях на государственные объекты и сотрудников силовых ведомств. По каждому арестованному имеются достаточные сведения об их причастности и активном участии в тяжких преступлениях. Всем им обеспечиваются должные условия содержания, включая право на защиту, санитарные нормы, питание, оснащенность медикаментами и другое. Если лица установлены, то после проведения необходимых следственных действий, либо заключения процессуального соглашения, дела сразу направляются в суд. Всего по январским событиям суд направлено 474 уголовных дел по которым осуждено 717 лиц. В целях исполнения поручения главы государства по смягчению наказания при отсутствии отягчающих обстоятельств прокуроры ориентируют суды на назначение наказаний, не связанных с лишением свободы. К примеру, приговором суда города Тарас осужден местный житель за хранение и перевозку боевых пистолетов системы Макарова, Стечкина и боеприпасов к ним похищенных из департамента полиции Жамбульской области. Данный гражданин признал свою вину, раскаялся в содеянном, а также во время досудебного расследования оказал содействие органам следствия. С учетом указанных обстоятельств ему назначено наказание в виде двух лет ограничения свободы. Реальные сроки лишения свободы получили 92 подсудимых, которые совершили тяжкие Преступления, связанные с хищением и хранением оружия, не возместили ущерб и имели непогашенную судимость. По остальным уголовным делам органам следствия проводится кропотливая работа по сбору неоспоримых доказательств и привлечению всех причастных лиц к уголовной ответственности. Основной объем работы проводится по массовым беспорядкам и актам терроризма. По делам признаны более тысячи подозреваемых. С каждым проводится комплекс следственных действий, таких как допросы, очные ставки, проверка и уточнение показаний на месте и другое. Только по делам специальных прокуроров проведено более 40 тысяч следственных действий. В производстве экспертных организаций находится более 4 тысяч исследований. Вся работа делается с целью выяснения роли каждого участника преступлений, объективной оценки его действий и принятия законного процессуального решения. Органами уголовного преследования задействованы все силы и средства для проведения полного, объективного и всестороннего расследования. Уважаемые граждане, нами обеспечивается законность и соблюдение прав граждан при осуществлении следственных действий. По мере установления новых обстоятельств они будут доведены до сведения общественности. Просим

террористік актілер мен жаппай тәртіпсіздіктерді ұйымдастырушыларды анықтау және тергеумен арнайы прокурорлар жетекшілігімен құрылған ведомствоаралық жедел тергеу топтары айналысуда екенін естеріңізге саламыз өкілеттікті асыра пайдалану және тергеумен анықтаудың рұқсат етілмеген әдістеріне азаматтардың шағымдары бойынша тергеуді сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің қызметкерлері жекелеген жағдайда арнайы прокурорлар жүргізуде өз кезегінде ішкі істер органдарының жедел тергеу топтары жаппай тәртіпсіздіктер аясында жасалған орлық, тонау бұзақылық мүлікті қасақана бүлдіру қаруды ұрлау және заңсыз сақтау сияқты фактілерді тергеуде полиция қаңтар айындағы оқиғалар бойынша барлығы төрт мың алты қылмыстық іс қозғады оның ішінде екі жарым мыңнан астамы орлықтар, жеті жүз қаруды ұрлау немесе сақтау фактісі төрт жүз 199 мүлікті жойу фактісі 26 қарақшылық және тонау. Осы қылмыс істер аясында полиция тергеушілер 15 ға жоғы адамнан жауап алды, 35 мұннан астам терге әрекеттер және 2,5 мұндай сараптама жүргізді. 1731 азамат жабірен үш танылды, 343 миллион тенгеден астам сомаға шығынды өтеу қамтамасыз етілді. Бүгінгі күні полицияның істерінен өндіріспен тоғыз жүз іс аяқталды оның ішінде 594 жүз тоқсан қатысты істер соттарға жолданды сотта қарау нәтижесімен 500 адамға қатысты үкім шықты олардың көпшілігі бас бостандығынан шектелді бұл 398 адам ал ауыр және аса ауыр қылмыс жасағаны үшін тоқсан екі адам ғана бас бостандығынан айыруға сотталды қазір полиция тергеушілерінің өндірісінде екі жүз қылмыстық іс бар оның ішінде жиырмасы бойынша жиырма жеті күдікті анықталған олардың алтауы күзетпен қамауда ұсталуда жақын арада бұл қылмыстық істер бойынша түпкілікті процестік шешімдер қабылдау жоспарланған бұл ретте ішкі істер министрлігі сотқа дейінгі тергеу барысында азаматтардың процестік құқықтары мен талаптарын сақталуын қамтамасыз етуге қажетті шаралар қабылдауда бұрын хабарлағанымыздай тергеу сатысында жағымды мінезделетін және жәбірленушілерге келтірген шығынды өтеген күдіктілердің бұл тартпау шаралары қоғамнан оқшалауға байланысты емес болып өзгертілді осы негіздер бойынша екі күдік екі күдікті қамаудан босатылды олардың ішінде орташа немесе онша ауыр емес қылмыс жасаған отыз бес күдіктіге қатысты қылмыстық істер сотқа жеткізілмей тараптардың татуласуына байланысты қысқартылды дәл осындай негіздермен он үш сотталушыға қатысты қылмыстық істер соттармен қысқартылды алматы талдықорған және тараз қалаларындағы жаппай тәртіпсіздіктер барысында қызметтік және азаматтық қару ұрланғаны баршамызға белгілі бұл өз кезегінде азаматтардың өмірі мен денсаулығына шынайы қауіп төндірді осыған орай ішкі істер министрлігі ұрланған қаруды табу және тәркілеу бойынша белсенді жұмысты жалғастыруда бүгінгі таңда қабылданған шаралармен 860 қару тәркіленді оның ішінде 475 табелдік және 379 азаматтық қару бар мысалдарға келетін болсақ 13 шілде күні тараз қаласында криминалдық полиция және қылмыстық атқару жүйесі қызметкерлері бірлесе отырып бір бүркемеленген жерге көмілген қойманы тапты ол жерден бұрын полиция департаментінен ұрланған калашников автоматы екі оқ және отыздан астам оқ табылып алынды 19 тоғызыншы күні осы қалада полиция қызметкерлерімен гараждар орналасқан жерден бұрын полиция департаментінен ұрланған макаров табаншасы табылды 14 төртінші күні алматы облысының іле ауданында полиция және ұлттық қауіпсіздік комитеті қызметкерлері байсеркен кентінің теміржол өткелі маңынан бүркемеленген жерге көмілген қойманы тапты онда он екінші калибрлі шолақ мылтық бөлшектенген аңшылық мылтық газ тапаншасы үш жарық дыбысты және екі газ гранатасы сондай ақ жүз елуден астам патрон табылды жақында алматы шетіндегі таулы жерде полиция қызметкерлері жерге көмілген тағы бір қойманы тапты онда жиырма екі жарық дыбысты көзден жас ағызатын және газ түтінді гранаталар екі газ тапаншасы он екінші аңшылық мылтық радиостанция және әртүрлі калибрлі 500-дей патрон сақталған қазіргі орланған қарудың әлі 2089 бірлігі анықталмаған оның ішінде қару жарақ дүкендерінен нұрланған 1282 азаматтық қару 648 табелдік атыс қаруы және 159 жарақат салатын газ және сигналды тапаншалар оларды анықтау бойынша жұмыстар әлі жалғастырылуды. дейін жалғастырылуда сонымен қатар мақсатты түрде жүргізілген жедел профилактикалық шаралардың нәтижесінде полиция қосымша бір қаруды тәркіледі олардың көбісінің тіркеу нөмірлері қасақана өшірілген сондықтан қазір олардың қаңтар оқиғалары кезінде қолдануға қатыстылығы анықталуда қайғылы оқиғалар барысында көптеген азаматтар зардап шекті олардың бір қатары жаппай тәртіпсіздіктерді ұйымдастырушылар мен арандатушылардың аранда ықпалына еріп қылмыс жасауға барған нәтижесінде мемлекеттік органдардың жетпіс бір ғимараты жеті жүзден астам автокөлік жойылып зақымдалған оның ішінде жедел жәрдем полиция қызметкерлерінің және өртке қарсы қызметтердің көліктері де бар бір жарым мыңнан астам бизнес нысандары зардап шекті оларға аса ірі мөлшерде шығын келтірілген ең өкініштісі азаматтар мен күш құрылымдарды қызметкерлері қаза тапты осы салдардың барлығы террорлық шабуылдар мен жаппай тәртіпсіздіктерді ұйымдастырушыларға айыр бетінде тағылу тиіс деп ойлаймыз себебі олар дәл осындай зардаптың болуын алдын ала болжап білген әрі қалаған сондай ақ елдегі қалыпты қоғамдық саяси жағдайдың шиеленсіп тұрақсыз, тұрақсыздануын қалаған құрметті азаматтар осы мүмкіндік, мүмкіндікті пайдалана отырып арымдатушылыққа көнбеуге және шындыққа сай келмейтін жалған ақпаратты таратудан аулақ болуға тек ресми дерек көздерге сенуге және тергеу нәтижелерін күтуге тағы да шақырамыз ішкі істер министрлігі еліміздегі құқықтық тәртіпті қамтамасыз ету және азаматтардың конституциялық құқықтарын сақтау бойынша тиісті қажетті жұмыстарды атқаруда назарларыңызға рахмет уважаемые граждане министерство внутренних дел продолжает доводить до сведения общественности результаты расследования январских событий Напоминаем, что расследованием причин январской трагедии, установлением организаторов террористических актов и массовых беспорядков занимаются межведомственной следственно-оперативной группы под руководством специальных прокуроров. По жалобам граждан о превышениих полномочий на недозволенные методы следствия и дознания расследование проводят сотрудники антикоррупционной службы, в отдельных случаях спецпрокуроры. В свою очередь, следственная оперативная группа органов внутренних дел расследует факты краж, грабежей, угонов, хулиганств и хищения оружия, совершенных на фоне массовых беспорядков. Всего полиции по январским событиям возбуждено 4642 уголовных дела, из них более 2500 – это кражи, 708 фактов хищения либо хранения оружия, 418 хулиганств, 199 фактов уничтожения имущества, 26 разбоев и грабежей. Следователями полиции допрошено порядка 15 тысяч человек. Проведено более 35 тысяч следственных действий и 2500 экспертиз. Признаны потерпевшими 1731 граждан. Обеспечено возмещение ущерба на сумму более 340 миллионов тенге. На сегодня по делам полиции производством окончено 969, из которых в отношении 594 обвиняемых дела направлены в суды. Из них осуждены 500 лиц, большинство из которых ограничение свободы – это 398 лиц, и лишь 92, совершившие тяжкие, особо тяжкие преступления к лишению свободы. Сейчас в производстве следователей поли полиции находится 289 дел. Из них по 20 имеются 27 подозреваемых лиц, из которых 6 раз содержатся под стражей. В ближайшее время по ним также планируется принятие окончательных процессуальных решений. При этом Министерством внутренних дел принимаются необходимые меры по обеспечению соблюдения процессуальных требований и прав участников уголовного процесса в ходе досудебных производств. Как ранее мы сообщали, в отношении положительно характеризующихся подозреваемых и возместивших на стадии досудебного расследования ущерба потерпевшим, меры пресечения изменены, но они связаны с изоляцией от общества. По этим основаниям из-под стражи освобождены 255 подозреваемых. Более того, в отношении 35 из них, совершивших преступления средней и небольшой тяжести, уголовные дела прекращены еще на стадии досудебного расследования. По аналогичным основаниям прекращены уголовные дела судами и в отношении 13 подсудимых. Как известно, в ходе массовых беспорядков в городах Алматы, Талдугурган и Тарас похищено служебное и гражданское оружие, что создало реальную угрозу, реальную угрозу безопасности граждан. Министерство внутренних дел продолжает проводить целенаправленную работу по обнаружению и изъятию похищенного оружия. На сегодня принятыми мерами изъято 860 единиц оружия, из них 475 табельного и 379 гражданского. К примеру, 13 июля в городе Тарас сотрудниками криминальной полиции в ходе совместных оперативно-расстрельных мероприятий с сотрудниками уголовно-исполнительной системы Обнаружен замаскированный схрон, в котором хранился ранее похищенный в департаменте полиции автомат Калашникова, а также два магазина к нему и 30 боеприпасов. В этом же городе 19 июля сотрудниками полиции в районе автомобильных гаражей обнаружен изъят также ранее похищенный в департаменте полиции пистолет Макарова. 14 июля в Ильинском районе Алматинской области сотрудниками полиции и КМБ в районе железнодорожного переезда поселка Байсерке обнаружен замаскированный схрон, где хранился обрез 12-го калибра, охотничье ружье в разобранном виде, газовый пистолет, три светошумовые и две газовые гранаты, а также 150 патронов. Буквально на днях на окраине Алматы в горной местности сотрудник полиции обнаружил схрон, в котором находились 22 светозвуковые, слезоточивые и газодымовые гранаты, два газовых пистолета, охотчее ружье, радиостанция и около 500 патронов разного калибра. Сейчас неустановленным остается место нахождения 2089 единиц похищенного оружия. Из них 1282 единиц гражданского оружия, похищенного из оружейных магазинов. 648 единиц стабильного оружия и 159 единиц травматических газовых и сигнальных пистолетов. Работа по их обнаружению продолжается. Вместе с тем, в результате целенаправленных оперативно-профилактических мероприятий полиции дополнительно изъято 1936 единиц оружия, у многих из которых умышленно сбиты номера. Поэтому сейчас они идентифицируются на причастность использования в январских событиях. В ходе трагических событий пострадало много граждан, ряд из которых, поддавшись на уговоры организаторов и подстрекателей, пошли на совершение преступлений. В результате этого и действий самих организаторов уничтожено и повреждено 71 здание государственных органов, а также более 700 автотранспортных средств, в числе которых автомашины полиции, скорой помощи и противопожарных служб. Пострадали более полутора тысяч объектов бизнеса, которым причинен огромный ущерб, исчисляемый миллиардами тенге. Погибли граждане и сотрудники силовых структур. Полагаем, что все эти последствия должны быть вменены организаторам терактов и массовых беспорядков, поскольку они явно предвидели и желали наступления таких последствий, а также дестабилизацию общественно-политической ситуации в стране. Уважаемые граждане, пользуясь случаем, еще раз призываем не поддаваться на провокации и воздержаться от распространения недостоверной информации, доверять только официальным источникам и дождаться результатов расследования. Министерство внутренних дел предлагает все усилия по обеспечению правопорядка в стране и соблюдению конституционных прав граждан. Благодарю за внимание. Рахмет. қаңтар оқиғасы тергеу барысы туралы естеріңізге сала кетейік бізге айтып берген қазақстан республикасы бас прокуратурасы арнайы прокурорлық қызметі бастығының орынбасары сәбитов нұрлыбек мұқашұлы және қазақстан республикасы ішкі істер министрлігі тергеу департаменті бастығының орынбасары қожаев мұхтар жұмабайұлы болатын осымен біздің бүгінгі брифинг аяқталды назар қойып тыңдағандарыңыз үшін алғыс білдіреміз эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар